Ал Түркістан облысында жыл басынан бері 59 өрт тіркелген. Өткен жылмен салыстырғанда бұл көрсеткіш 12 жағдайға артып отыр. Тілсіз жау салдарынан 5 адам қаза тапқан. Бұл туралы өңірлік коммуникациялар қызметінде өткен брифингте айтты аймақтық төтенше жағдайлар департаментінің бастығы Нұрғали Жүнісов мәлім етті. Өрт оқиғаларының көпшілігі жер үйлерде орын алатындықтан, оның алдын алу мақсатында үгіт-насихаттық шаралары қызу жүруде. Биылғы жылдың өзінде тіркелген 59 өрттің 43-і жеке тұрғын үйлерде болған. Тілсіз жау жылыту маусымының басталуымен аяқталар сәтінде көбірек тіркелетін көрінеді. Өрт сөндіру бөлімдердегі өрт сөндірушілер, жауынгерлік кезекшіліктен бос қызметкерлеріміз барлығы бүкіл осы облысымызда орналасқан жеке тұрғын үйлерді аралау жұмыстарын жүргізіп жатыр. Күнделікті полковник Запаров бізде қазір департамент бастығының орынбасары, бұл сол салам жетекшілік жасайды. Күнделікті өзімізге біз ыңғайластырып, ақпарат алу үшін таблица дейміз, сол кесте толтырып, сол бойынша түгел 100% қамтуға жұмыс жүргізіп жатырмыз. Төтеншеліктер Түркістан облысында көктемгі су тасқынынан келетін қауіп жоқ деп отыр. Су қоймалар мен өзендердегі су деңгейіне күнделікті мониторинг жүргізілуде. Қоймалар тасқын суларды қабылдауға дайын, ал өзендердегі судың өтуі орта деңгейден төмен. Мамандардың айтуынша, Сырдария өзенінің арнасында судың ағысы қалыпты. Өзеннен бастау алатын каналдардың бас тоспалары бекітілген және жағалаудағы елді мекендерге қауіп жоқ. Сонымен қатар мынау көктемгі су тасқынын алдын алу мақсатында аудан қалаларда жергілікті атқарушы органдарда 64 мыңнан астам қап, 5394 тонна инертті материалдар, 70 тонна жанар жағармай, мынау халықты көшіру керектігі жағдай туындаған жағдайда 536 шатырымыз дайындалған, 4,5 мың адамға жуық көрпе төсек орындары нақты қазіргі таңда дайындалып отыр. Айта кетейік, облыс аумағында 40 су қойма орналасқан. Қазіргі таңда Шардара су қоймасының толуы 77%, Көксарай су реттегішінің толуы 37%-ді құрайды. Сонымен қатар 2020-2021 жылдардағы көктемгі су тасқыны қауіпті маусымында департаменттің жалпы 284 жеке құрам мен 34 бірлік техника, 12 дана қайық пен 35 дана мотопомпа дайындыққа келтірілген. Түркістан облысынан Ернұр Бөбеев, Талғат Елеубеков, Батырхан Әмірбек, жаңалықтар.